Şu kitapxanaga men bilen 1 yıldan köpürek boldu. Şu kitapxanaga жазылып, kitaplardı alıp okup atırman. Kelgen hatta hem vaqtda mına kitapxanaçı kızlar kelin ağa asılmayın kelin ağa kanday kitap gerek dep barlığın bir adamga nesi karım katnası jakсы bu kızlardın. Men endi okugan kitaplarım boyunca aytatın bolsam Sağolsun Kallibek Kamalov'un yıl hizmetinde degen kitaplarını okup çıktım. Ondan keyin Sarjan Nişanov degen Namangan жазуучусу Algan Şamallar degen kitap yazgan eken. Сол Germaniyadan bu adamga yazuuşuga kat keledi. Siz bunun keyini yazın, biz çıkaramız bu kitapты. Biz gözlerimiz çıkaramız dep söytüp, sol kitapты 500 000 danada özleri çıkargan söytüp, sol yazuuşu sonuna okulanıp 14 kitabını yazgan. Birden bastap 14 kitapka jegen. Сол вакытлардағы мына не дейміз мына Союз дейміз ғой СССР тарқағаннан кейінгі Өзбекстанда болған вақиялар, сол Афганстанда, Пакистанда болған вақиялардың бәрін сүрөтлеп жазған. Сол кітапларды оқып шықтым. Ондан кейін Мұратбай Низамовтың кітапларын оқып көріп жатырмыз. Сұлтан Қаниязовтың кітапларынан оқыдым. Өкініш жоқ деп келеміз де өз кітапларымызды аламыз да жазып кейін оқып болып әкеп береміз. Ондай kitapxanaның жәмиеттеріне рахмет. Келген ақта әмі уақыт аға келin оқи берің, әмі уақыттан не аламыз, біз қызметтеміз деп айтып жатыпты. Рахмет бұнылерге де, сілеушілерге де. Өзіңізге ұнаған ең жақсы 3 кітапты айта аласыз ба? Ең жақсы 3 кітап енді Каллибек Камаловтың ел қызметінде, онан кейін жаңағы Саржан Нишановтың Afgan Şamalları, Muratbay Nizamовтың kitaplarını оқып көріп көп тәсірлендік, көп нелерін үйрендік соның несінен. Қандай не болады, кейін немені жұмақланады деген енді